коронавирустың дельта штаммы өзбекстанда да тіркелді бұл жөнінде көршелдің инновациялық даму министрлігі мәлімдеді өзбекстанда инфекция жұқтырғандар саны күрт өсіп барады тәулігіне алты жүзге жуық адамнан коронавирус анықталып жатыр бұл бірінші кезекте азаматтардың санитарлық талаптарды сақтамай карантин шараларын бұзғандардың салдары дейді мамандар коронавируспен күрес жөніндегі республикалық комиссия жаңа қаулы шығарды енді өзбекстанда әуежайлар өз мен вокзалдарда санитарлық талаптар күшейтіледі бетперде тақпаған жолаушылар қоғамдық көліктерге отыра алмайды ал санаторийлер мен жазғы лагерьлерге демалуға баратын ересектер мен балалар міндетті түрде птр тест тапсыруы тиіс ал маусымның жиырма сегізінен бастап ташкент қаласы екі аптаға жабылады шаһарға кіріп шығуға шектеу қойылады кафе мейрамханалар түнгі клубтар мен қоғамдық тамақтану орындары кешкі сегізге дейін жұмыс істейді көпшілік арасында бұл амалиот. көптеген тұрғын тым босаңсып кетті бетперде тағып жүргендері аз статистика бойынша елімізде халықтың 97 медициналық масқысы жүрет. той томалақтарда тұрғындар тиісті талаптарды бұзып жатыр мерекелерге жүзден артық қонақ шақырылады Кіреберісте ешкім дене қызуын тексермейді көп адам птр тест тапсырмаған сондықтан бір біріне жұқтырып жатыр қазір ауа ыстық инфекцияның тез таралуына ыңғайлы уақыт